Бүгін Азия ойындарында дзюдошылардың жекелей жекпе-жектері аяқталды. Қоржынға тағы медаль түсті. Балуандар бәсекесінің кезекті күні туралы әріптесім Шерхан Жамбулұлы айтып береді. Татамидегі талас жүлдеші Жан Алстас Жамберіс бүгін Ханчжоудағы Линпинг аренада нағыз тайталас болды. Шархан Нұрлыхан ширек финалда сенсация жасады. Олимпиадары әлем чемпионы Жапон Арын Вольфтан басым түсті. Қолашын таласта жерлесіміз кореялық балуан Вон Джон Хунды жеңді. Япон екен тамаша мұны. Нұрлыхан Шархан жарадың. Шархан үшін бұл көптен күткен жүлде. Үлкен жарыстарда бір жылдан кейін торға енді шығып отыр. Жеңісі сәттен кейін спортшы эмоциясын жасыра алмады. Рахмет. Эмоция өте керемет. Командаластарымның барлығы медаль алып, қола күміс медаль алып, күнді көрсетіп, сол не қаладым. Қазір енді өзімде де бір қола медаль бар, Аллаға шүкір. Қазақ елі, рахмет қолдағандарыңызға. Анашым, дұғаңыз қабыл болды. Балаңыз педестальда. Бұл жүлде жылдар бойғы қажырлы еңбектің жемісі дейді бапкері. Өзі кішкентай кезіміз жігерлі бала ғой, ол ешкімнен жасқанбайды. Өзінің туа бітті, мынау Алла тағала берген мінезі, әкешесі тәрбиелеген, одан спортта тәрбиеленген. Жалпы енді мен Шарханға айтқаным, осы тест саған, осы тестті өтсең сен, значит сен үлкен әлемдік олимпиадалық деңгейде орын аласың. Мына тесттен өтпесең, онда қайтадан дайындалу керек деген осындай бір мотивация болды Шарханға. Бүгін жарыс жолына 5 дзюдошымыз шыққан еді. Ғалымжан Қырықбай, Арун Ашангелдин және Камила Берліқаш өкінішке қарай жүлдеге бір табан жетпей қалды. Осылайша дзюдошылар ел қоржынына бір күміс, 4 қола медаль салды. 2018 жылы Жакартада бір алтын, 3 қола медаль еншілеген еді. Енді дзюдошылар жарысы ертең командалық жарыспен түйінделеді. Шерхан Жамбылұлы, Саясат Дүйсенбиев, Қазақстан ұлттық арнасы, Қытай Халық Республикасы, Ханчжоу.